Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Webinarim boshlaymiz. Vaqti bo'ldi. Hozir biroz kutamiz qolganlar kirishini va webinarni boshlaymiz. Hozircha savollaringiz bo'lsa, kстати, aytmoqchi edim. Hozir bermaymiz savollarni. Yozib olamiz biron joyda va Мен өзім айтаман, қачан саболарымыз бөлсе, шыпайып береміз. Овозым, яқшы ештіріептім, овозыр чатта езіңдер. Плюс, екі бір қойындер, агер овозым яқшы ештілсе. Агер еман ештіріептген бөлсе, минус қойындер. Хорошо, Мадина. Отлично. Здравствуйте, Дельдора. Очень хорошо. Вот уже русча салымлашадыген бөлдік. Будидаем яқшы. Так, Мадина, көрмейдген бөлсам, біраз настройкасына, өзіңіз настройкаңызына көрін, связь яқшы бөлмаслеге мүмкін. Привет! Привет, как дела, Зарина? Отлично. Көрін маяпты. Хорошо. Ладно. Пока мы подождем, хозер хама кирбальсан, кейн вебинарны башлаймыз. Бар 5 минутлардан кейн. Да, телефоны настройкасын тоғырлаш керек. Кимге көрінмаса, настройкасыны тақылаш керек. Хорошо? Йоки, роутерге яқын ро, өтірінлер, чүнкі связь емон бөліш мүмкін. Здравствуйте, Лазис, привет, как дела? Гули, отлично. Харакет қылыңда русча да езишке. Хозырдан башлаймыз рус тілін өргенішні. Спасибо, Чарасхон. Главное, что меня слышно, да? Вот, Ахаджан, сейчас начнем. Хозы башлаймыз. Көп кіші қалы кірмаген, пунктуальны емес. Біздердің оқушыларымыз ма үшіндер? Да, Исламбек, эфир сохранится. Вы можете потом пересмотреть. Я тоже обожаю русский язык, Дельдора. Малика, вообще-то вебинар уже начался. Он должен был начаться в 4 часа. Но мы ждем, пока наберется аудитория, халама кельмаптыш, нинчон, бровас кутанс. Спасибо. Спасибо, Хумора, за комплимент. Мне очень приятно. Гульбахор, вебинар русча да вуляды, ва узбекча да тарджима кылышке аракет кыламан. Лекин узбекча джудайома гепараманш, нинчон, көп сөзлеріні, конечно же, ердан бересілер тарджима кылышке. Хорошо, Мафтуна. Өзбекше гепірші әрекет қыламан. Да, Малика, если вы на работе, конечно, сохранится, вы потом можете пересмотреть и так далее. Мы запустим это видео в YouTube. Можете потом поставить лайки. Мне будет приятно. Шойра, очень хорошо, что вы ждали этот вебинар. Мы все его с нетерпением ждали. И, наконец-то, сегодня мы начнем. Здравствуйте. О, Шахзода мне пишет. Камола, выхода нет, есть неизбежность. Да. You can speak only in Russian. Ну, я говорю на таджикском, на русском, на узбекском и немного амбишхен на немецком языке. Спасибо, Фазилатхан. Мне очень приятно. Значит, Гитмиштекский Шибальда. Вышли.
Хорошо. Ким опоздал, может пересмотреть. Ким вебинарги кеч қолды, яки қайсыдар сабаблар үчін көрі білмады. Вебинарымыз чықады. Вебинарымада, YouTube-да чықады. Шының үчін не переживайте. Лекен вебинарымыз оқырда сауал жауап болады. Ва қызықарлы информация болады. Оны чатта обсуждать қылыш қызықырақ. Шының үчін вебинарны оқыргеча көріңдер. Кимна намасы бар. Илёте бар. Хорошо. Здравствуйте всем. Мы начнем вебинар. Меня зовут Шахзода. Я филолог русского языка и литературы. Я училась в университете, у меня есть высшее образование, и я 4 года занимаюсь репетиторством на различных языковых школах и центрах. Меня хорошо слышно, да, и как я поняла, яхши корень япта, иштиль япта. Так, я рада всех вас приветствовать. Рахмат сизлярге, бугунги вебинар мазге кыргенингиз учун. Бу жудаям яхши шаг сизлар учун, да? Чунки, хама нерсе нашу бошлаждан бошланады. Чунки, сизлар рус тилини ўрганишингиздан кейин, бу вот начало успешного будущего. Поэтому нужно стараться, нужно следить за вебинарами и учить языки. Это очень важно для вас. Хош, мен сізлерге өзімні қысқаша таныштырдым. Енді сізлер бір өзіңізді таныштырыңдар. Демек, мен сізлерге сауалдар беремін. Осын сауалдар рус тілінде ва чатта жауап беруге әрекет қылыңдар. Первый вопрос. Какой у вас уровень? Как вам кажется? Сіздің дәрежеңіз рус тілінде қанақа? Мәселен, А1 бұл гәпіріп, ну, түшінаман, лекін гәпіріп білмайман. А2 бұл түшінаман, ва қысқача жауап бере біламан. Б1 бұл грамматиканы яқшы біламан, ва хоказы. Демек. Языңлар. А1, 2. Хорошо. Очень хорошо. Вообще, Узбекистанда, айтмоқчыман, Узбекистанда бұл бывшая территория СССР. Шының үшін, рус тілі фақат біздердің оңымызда бар. Четтен хам бөлсе хам, барбырам біз рус тіліні түшінамыз, рус тіліде гәпіргенлеріні іштіген біз, демек, бұл қана қадар немецкий или французский емес, чтобы нольдан бошласа. Лекін, конечно же, біз бошлаймыз нольдан, Б1 даже. Очень хорошо, зебо. Вот. Шының үшін не переживайте. Просто өзіңіз үшін, чтобы ман білай, қайсы аудитория білан мен ішлеяп ман. Очень хорошо. 0001, 000А даже. Шахзода. Нет, еще майман. Хорошо. Икінші сауалымыз. Из какого вы города? Вот мне интересно. Из какого вы города? Возможно, Абухорой Шариф. Возможно, Самарканд, Гулистан, отлично, Ташкент. О, Бухара, супер, отлично. Угу. Ташкент вообще активный, оказывается. Ташкент и Гулистан. О, бухарских полно, отлично, хорошо. Российская Федерация, серьезно? Угу. Ну... Кемерово даже. Супер. Отлично, это очень хорошо. Так, ага. Айтмоқчыман, ким узбекчана, ким таджикчана түшінады, я могу объяснить, яғни дарс дауымыда, біздер хала дарсны бошлегенімізді, кейінгі дарсларда, телеграмда хам алоқаны узмаймыз, яғни мен сізлерге фақат обратная связь на обеспечить қылшы мүмкін, агер узбек тілді түшінарсыз бөлсам, мен таджик тілді хам түшінтіршы мүмкін. Таджик чанян білемін. Отлично. Ага, Гүлбахор, сохранить өзі бөләді. Ва біз кейінроқ ботымызда сізлерге ссылка юборымыз, ва нашу ссылка асосыда сіз пересмотреть қылышыңгез мүмкін, яна қайтып көрішіңгез мүмкін. Хорошо. Демак, үшінші саволым бұл бэкграунд. Бэкграунд бұл қачын сіз бұндан олдың қайырда рус тілін өргенгенсіз.
bu maktab bo'lishi mumkin, bu qandaydir kurs bo'lishi mumkin, repetitor bo'lishi mumkin, kimdir masalan Rossiya borib kelgani mumkin, не знаю. Давайте yozinglar va ko'ramiz. Малика в Таргете до этого участвовали, да? Очень хорошо. Угу. Ага, так. Біз довольно мы с Руслашген. Зельдора, это очень хорошо, потому что сіз уже русчаны көп іштгенсіз. Словарный запас уже база бор. Будет дальше. Репетитор, отлично. Колледж. Школа. Хеч қайырда? Нет. Да ладно. Ну, мактабда өткенбіз. Алдамаймыз. Хорошо. Отлично. Ва охырги саволым. Бу мен үчін керек, чтобы сізлерінің дәрсілеріңіз қызықырақ, сізлер үчін бөлішу үчін. Да. Демек, увлечение, ваше увлечение, хобби или работа. Масалян, кімдер қайырдадыр ұқшы мүмкін, да? Медицина, там, финансы и так далее, менеджмент, туризм, кімдер ішлеші мүмкін қайыр кетір. И ана шунге қарап, мен дәрсілеріңізіне біраз қызықырақ өтіші үчін сізлерге дәрсілеріні мақыламан, тайырлайман, чтобы сізлерге қызықырақ бөліші үчін. Ага, яшлар етекчісі. Очень хорошо. Угу. Медицина. Отлично. В университете. Ага. Налоговое управление. Сізге жүді ұрыстылы керек біләді. Бухгалтерия тоже. Угу. Супер. Спорт тоже очень нужно. Потому что очень многие спортсмены хархаль соревнования, да, гепрышья намақылады, уялады, чунки ұрыстылыда ямон гепрады. Шынчон қызық инзулар білен танышычон ұрыстылыны бұрыш керек. Хыш. Так, мен ұрыстылыда гепрып кетіші мүмкін. Чатна базан-базан ёқып қойылдыраман, шын үшін сізлер ұндоу белгісі жіберіңдер, ва мен тарчыма қылышке әрекет қыламан, хорошо? Лекен, бізлер хозырдан уже рус тілді гепірішіне өргеніміз, ва сізлер рус тілі речге өргенішіңіз керек. Шын үшін көп нәрселені мен рус тілді түшіндіріші мүмкін. Білесілер мі, Чехияда, мен Чехияда магистратураны оқымақ центр бор, сіз Чехияге кетесіз, у ерді ұқыш бепул, лекен бұрта условия бор. Сіз фақат кену Чехия тілі да гепіршін, на черском языке гепіршінгіз керек, ана шоу на черском языке ұқышынгіз керек, ва бірінші күндан сіз Чехияда черский язык да ұқысыз. Худа нашу методиканы мен бүгін применить қыламан, фақат, конечно, өзбекче гепіраман, лекин бучидаем керек сізлерге, чтобы бізлер хозырдан іштішіні башлайды. Чүнкі бұл шадауэйнің білян жидаем боғлық. Итак, башлаймыз, демек. Біз икінші слайдге өтамыз. Значит, бұл ерді пункты бор. Первое – знакомство. Мы с вами кратко познакомились. Хочу сказать, почему я не преподаю в школе. Почему я не преподаю в школе? Чунки меня нашу русский блан казахян кишляр блан, укш уларна баранарсаги ургетыш йокады. С ними очень легко работать. Уларда энергия бор, уларда кандайдар заук бор русский дан. А нашундан мен хам заукланаван ва нашу дашлармас казахрок отаде. Кимге русский керагимас просто шунда вебинарки кирды, ладно, окей. Лекин сізді мотивация бөліші керек, цель бөліші керек, шынын үшін целімізні хозырдан білі боламыз. Кімдерге ұқыш үшін бөліші мүмкін, іш үшін бөліші мүмкін. Это очень важно. Важно знать, почему вы изучаете русский язык. Так, хорошо. Айтмоқчы едім, что мен Бухарода кетіп бөлгемін, ва Бухарода біз тоджикче де гепірамыз, өзбекче де жүдайым кем гепірамыз. Шынын үшін мен болылегімден фақат тоджик тіліні білгемін. Рус тіліні мен білмегемін. Лекін 7-ші сыныфдан бошлап, жүдайым қызық кішілер білін танышгенмін. Олар фақат рус тіліні біледі. Ана шу менге мотивация бөлген. Қызық кішілер білін танышыш, олардан көп нәрсені біліп олыш,
менге мотивация болды. Ва, конечно же, о, Рустелина Бульмайда, ха-ха, шынақа ларам бөлген, шының чон, сізлерді шынақа вазият бөлген ма, ким қайсы вазиятларге түшген бөлген ма шынақа, што, мысалан, кимдер білен гепірмақшы бөлесіз, лекен ол Рустелина біледі. Бөлген ма, агер бөлген бөлсе, плюс қойындар, мен, екі мен бір үзім шынақа ма. Да, вот, Умида, тоже понимаете, да, меня? Да, Бахром, Кызлар Блан, Таншлиз, Манва, Рус Кызлар Блан. Вот, да, точно. Как считаешь, на Кабальген, что Бурнар Сайт Мокчисес? Бурнар Са, Димак, Кимдергия, Бурнар Сансур Мокчисес, Лекин Рустрин на Бульмайсес. Это очень вот обидно. Будь даем обидно, что ничем Рустрина Балишкирай, потому что на территории Узбекистана Русляр Джудаем Кэп, Уляр Блян, Гапрышкирай, Кинмахрышкирай, нужно общаться, чтобы хорошо знать русский язык. Хорошо. Димаки. Ким менге айтады, ким мен цель для изучения русского языка и почему? Бу, икинчи пунктамас. Сызнын целингес, нама, нама учен сез рус тілана, өргенішіна ақыт қылингес. Язинлер, мәселен, бұл ұқыш үшін бөлші мүмкін, да? Кімдірге университет үшін, Узбекистанда кімдір, вообще за границы ұқымақ че, улар үшін, для магистратуры, іш, вот, іш, это всегда так. Ишге кіріш үшін бұл жүдайым кәтті муамо, қачан сіз рус тіліна үнчайым бөлмайсыз, лекен сізден Европатов да ұқшым, да, Умида, вот, тоже. Ага, хорошо. Я пляшу чын, угу. Көп кішеді шынақа муаму біледі, қачан Европатов да кіріш осын роқ, лекен рус тіліна біліш керек мен чын. Да, көп кішеді гепіріш чын білі, просто, да, гепляшыш чын, отлично. Медицина бөйча. Да, вот Музафар, медицина бойынша мен сіздің түшінамын, менің оқушыларым көплері медик, ва олар менге айтады, что рус тіліні білішім керек, чүнкі көп китаблар, көп материал фақат рус тілі де берілген. Тарджимасы бор, лекен тарджимасы мүнче яқшы ярытмайды информация, материаллар. Шының үшін, да, рус тілі де гепір жүдайым керек. Особенно медицина, да, чүнкі бізлерді китаблар, халы, қандай дәрсліклер, яқшы дәрсліклер, нама үшіндір фақат рус тілі де. Халы тарджима қылмаген яқшы. Отлично. Хорошо. Так. Бізлер бүгінгі вебинарымыз нама хақыда бөледі, өзі айты бермақ үші едім сілерге. Значит, біз біліп оламыз өзіміз үшін мотивация, нама үшін бізге рус тілі керек. Какова ваша основная цель изучения русского языка и почему? Намаучу. Буду быть анахла боламас, ким хал бельмайд. Намаучу нуге рус тілі керек. Буду болады бугун. Учинчи пунктамас. Проблемы в изучении русского языка и почему результат был не таким, как вы ожидали. Проблемы изучения русского языка. Рус тіліна көпкіші репетитор деді, мактап, лицей, да, курслер, геборгия, мам, намаучындар. Лекин яна, нашу, бүгінгі вебинарге өзіні яздырды. Демек, өзінің рус тілі дәрежесі білен қонықмайапты. Нама үшін шындай бөлді, ва қайсы муамулар бөлді әнші рус тілінің өргенішді. Хорошо. Как заговорить на русском? Четвертый пункт. Как заговорить на русском уверенно и быстро? Бұ секрет хам сізлер үшін бөлді. Қандай рус тілді тез ва уверенно, я прошу, уверенно на тарджимас на бронче менге ёсын, узбекчас да, бульмайман, как заговорить уверенно и быстро на русском языке, как носитель, да, худа русский язык я проучил ардей, вот, уверенно анахаймас, нет, бахром, русский язык я проучил ардей, когда я прокетца бюляде, вот, ищонч ли, да, ищонч блян, я прошу керек. Көп кіші, кстати, көп оқушыларым русчаны білады, рус тіліні түшінады, даже жауап хан бері білады, лекен жауап бермайды. Чүнкі вот барьер бор, да, такой языковой барьер бор, ванышы барьер оларге қандайдыр қорқу, хайыджон, өзіге ішін маслик бор. Анышына хан бүгін сізлер білін олып ташлеймес, өзімізні с головы, да,
Хорошо. Пятый пункт. Как быстро и эффективно выучить слова при помощи мнемотехники? Жүдөөмөхшө техника. Бунун маанизи вообще хама шуакыда гапырат, лекин эчким билмейт эмне бул. Аны шу акыда бираз гапырып өтөмүз. Shadowing системасы акыда гапырамыз. Алтынчы пункт. И условия обучения в таргет. Значит, кандай таргетке язылса болады, кандай таргетте дарслар болуп атады, хамасы хакыда гапырамыз ва охырыда савал жаваплар болады. Илтимос, аны шу вебинар вактыда. Феличита, да. Феличита дайым окуганман, яны ишлеганман. Демак, саволларымыз болса, уларны язып аламыз бирон жерде ва вебинар охырыда сизлерге вакт беремен ва ушул саволларыңыздын хаммасына жооп беремен. Хорошо? Итак, начнём. Начнём мы с так, дальше. Почему ты решил учить русский язык? Какая у тебя цель? Маки, сизнинг максадингиз нима? Рус тилини ўрганишдан ва нима учун сиз айнан ҳозир рус тилини ўқишга аҳд қилдингиз, да? Значит, отвечаем на вопросы. Кимдир менга жавоб берди, кимдир жавоб бермади? Демак, көп ҳолларда бу иммиграция бўлади. Яъни биз иш бўйича қайсидир шаҳарга давлатга боришимиз керак, лекин рус тилини яхши билмаймиз ва ҳозир биз срочно рус тилини ўрганишимиз керак. Учеба за границей то же самое. Башка давлатларда, көп давлатларда, оқиш жуда ҳам осон. Баъзи давлатларда даже бепул. Ана шу давлатларга кетиш учун сизга как минимум русский язык керак. Чунки көп ҳолларда, например, на Украине рус тилида ҳам учеба кетади, яъни сиз рус тилида оқишингиз мумкин, Белоруссияда оқиш мумкин. У ерда системасы яхшы, да? Оқиш системасы яхшы ва дарслар рус тилида бөлүп өтөт. Так, работа. Көп ҳолларда яна для работы, иш үчүн керек болот сизге рус тили. Значит, работодатель, иш берүүчү сизге айтады, рус тилин билесизби? Бизге вот, например, бокчаларда менге көп бокчаларда иштөөчүлөр келеди. Вот рус группасы келди, менге вот жүдө эм керек. Вот бир ойда, эки ойда рус тилин билишим керек дегенлер бар. Башка кандайдыр ишлер болушу мүмкүн, где русский необходим. Чунки, конечно, давлат тилимиз өзбек тили, лекин көп документтерде биз русчада нима кылабыз, заполнять кылабыз документтерни. Рус клиентларымыз болады, да? Рус партнерларымыз болады. Улар билан гапырыш керек, ким секретарь или администратор болса, улар билан гапырыш керек, биз муну жүдө эм жакшы билабыз. И нужно говорить уверенно, нужно сказать свою мысль, уметь убеждать и так далее. Хозыр 21-чи асырда бу жүдө эм керекли. И саморазвитие. Ким просто өзү үчүн, улмазбек хамасы, да? И иммиграция, и учеба, и работа, и саморазвитие. Жүдө яхшы. Вот, да, для саморазвития, ким өзү үчүн просто буляда, что рус тилинде гапырыш керек, что этого требует время, да? Хозыр жүдө эм керек саморазвитие и так далее. Хорошо. Значит, ага, 3-4, отлично. 2-3. Умида, ики уч, да? Очень хорошо. Дельсора, Дельдора, точнее, хамасна, ягдингиз, да? Хорошо. Демак, сизлер, билип олдингиз, сизге нима үчүн керек? Хама өзү үчүн билип алды. Да, хорошо. Идем дальше. Почему именно русский язык? Ким халяхам, бельмата, нима үчүн унге русский язык? Зачем мне нужен русский язык? Мне и узбекского достаточно. Я живу в Узбекистане. Мен Узбекистанда яшайман. Хама узбекчеде гапырады, значит, менге рус тили керек эмес. Бу жүдө эм көп бол хато, жүдө эм көп бол билиш, бунда керек эмес. Потому что, чунки, русский язык стоит на 7-м месте в мире по количеству говорящих на нем. Яни, бутун дуньода, 7-чи орунда рус тилиде гапырадылар. Вот. Қанча тілдер бар, енді мен білмадым қанша тілдер бар дүниеде, лекин 7-ші орында тұрыш, бұл уже повод заговорить на русском языке, бұл жүдем сізге керек. На русском языке говорят 160 миллионов человек.
То есть 160 миллион кіші рус тілінде гапырады. Яғни, сіз үшін шынақа қатты горизонтлар бор, да? Рус тілінің өргеніш үшін қанча-қанча қызықарлы кішілер бор, олар білен гапырмақ үші бөлесіз, лекен сіз рус тілінің білмайсыз. Вот менге қызықарлы история бұты болген, қайырда, кажется, қайырды дыр мен бұрты сериялы қысыча білен таныштым. Жүдайым, вот прям білесізлер мі, ічеді койын ады бол, анашу қызның. Жүдайым қызықарлы ұбылан кәпіріш. Лекен афсус ке, фақат сирия, яғни арабский де кәпірады, ва немецкий де кәпірады. Мен ұбылан яқшы кәпірі білмаймын, лекен жүдайым қоқлаймын. Жүдайым қызық кіші. Яна бірті кіші бор, эйронлик. Тоже қыз бола, тоже шындай. Только арабскийны біләді. Форс че де кәпірамыз, лекен бір-бірімізні емін түшінамыз. Ва холос. То есть английский мен жүрем емін біләмін. Шының үшін английский да не вариант. Ва шының үшін мен көпірақ тілдеріні өргенішге қызықаман, чүнке жүдем қызықарлы адамлар бор. Олар білен танышыш керек. Сізлер үшін керек. Чүнке хар бір кіші бұ әделіне вселенная, әделіне Аллоха да койнат. Ва оларны біліш, сіз үшін маданиет калита. Это очень хорошо. Это вот прям для саморазвития, да? То есть сіз уже башқача фікірләшіні башлайсыз. Бұ сіз үшін жүдайым яқшы. В 20 странах мира говорят на... Вру. В 19 странах мира говорят на русском языке. Он тоқсты давлат, да, фақат рус тілінде гапырадылар. Он тоқсты давлат, бұ нема дегені? Сіз 19-ты давлатге, саяхатге борышыңгіз мүмкін. 19-ты давлатда оқышыңгіз мүмкін, университетлерді. 19-ты давлатда сіз ішлешіңгіз мүмкін. Бизнес қылышыңгіз мүмкін. Ва яна көп нәрселерді қылышыңгіз мүмкін, чүнкі у ерді рус тілі жүдайым актуальны. Бұ давлатларда рус тілі де гапырадылар, сіз нұтышынадылар. Сіз үшін бұ проблема бөлмайды. Вперед, горизонты открыты сіз үшін. Русский язык входит в индоевропейскую группу языков, то есть русский служит базой для изучения многих других языков. Нумадегена. Рустеле – индоевропейский, значит, тэлляр груха гекрэда. Бу грухляр – фонетика саблян, грамматика саблян, ва база холарда, даже лексика саблян, рустеле гечуда ухшаш. Яни, масалан, сіз кім рус тіліні мүнча біләді, олар үшін английский ва немецкийні оқыш жүдайым осан. Чүнкі сөзлер бір-бірге оқшайды, гәплердегі структура бір-бірге оқшайды, гәп тұзыш структурасы, ва грамматика бір-бірге оқшайды. Кім рус тіліні білмастан английскийні оқыген біләді, што вот көп жүдайым қиналген бөлсе керек, чүнкі бұл сіз үшін жүдайым яңгі грамматика, яңгі сөзлер, оларына қандайдыр запоминать қылыш қиын. То есть, например, индоевропейский тілдерде английский «mother», «мама», и немецкий «mutter», тоже «она». Көрінгілер сөзлер бір-бірге ұқшайды. Яғни сіз келеджекде қайсыдар тіліні өргенгеніңізді айтасыз, а, бұрысча онаге ұқшайды. Сөзлерді бір-бірге нұма қылып, как это сказать, оларге ұқшашлик бір-бірге бор, шүнчен сізлерге жүдайым осон бөлады тіліні өргеніш. Конечно, грамматика, фонетика хамасы сөзлерге осон рау бөлады. Масалан, менге немецкіні өргеніш жүдайым осон еді. Потому что вот мен фақат айтардым, а, бұл вот рус тілінде ғам шынақа грамматик нама бор, грамматика бор, рус тілінде ғам шынақа сөзлер бор, и так далее, рус тілінде ғам шынақа хусусиятлар бор, ваху казам. Бұл менің өзінімнің опытым, да, өзінімнің, как это сказать, наблюдение, тарджама қыламыз, менге ердан берамыз, вот, ва давам етрамыз, демак. Ким учен? Мотивация йогады, вот, тұрты асоси мотивация сіз учен, рус тіліні оқыш чүн яна бірті сізге причина. Таджима қылымыз причинаны. Таджриба, спасибо, Дилером и Мадина, спасибо. Хорошо,
Чат очерк, сезлерге савор. Какие у вас бывают обычно проблемы при изучении языка? Руслана Ургенштаг, кайсы муамоларге дучки ласезляр. Давайте быстренько. Алишер, вот дарс нархляры улар канды утшны, брос кейнрок айтып атаман, хорошо? Сөз йодлаш, умида сезге проблема, да? Сөз йодлаш, да, конечно. Білесілер ма? Да, чүнкі өзбек тілі білен рус тілі жүдейм фарқли, сөзлері бір-бірге ұқшаш емес, жүдейм қиын өркеніш. Мен үшінде деп ойлаймын. Сөз йодлаш. Хамаге сөз йодлаш, да? Reading. Отлично читать. Ну, грамматикасы қиын. Да, согласна. Грамматикасы жүдейм қиын. Сөзлерінің ғазырдан қорқытай. Грамматикасы қиын. Білесілер ма? Грамматикасы осан, истиснолар көп. Вот грамматика ана шунча білса, истисно ана шунча китабдан иборат. Яни, хар бітті намаге, правила, да? Хар бітті правиланы тарджима кіламыз. Хар бітті правила үчін өзінің истисносы бар. Шының үчін біраз қиынырақ болады. Гәпләшіш, да, ха, хар, вот роды. Музафар, точно. Роды это хама учен джудеям кин, как это сказать, кин маузу. Чунки родна анаклаш вообще это взрыв мозга, да? Шны чун да, мен сезон тушнаман. Ва анашуларна, родларна кандай тогра анаклаш. Бу хам намадашларымызда отлады. Кайсы секретлары бор. Хорошо. Талафузы, Наргиза, да. Талафуз хам тоже нужно отрабатывать. Талафузны орган үшін вебинарды кейінірек айтаман. Қандай талафузны яқшылаш үшін? Кімдер рус тілінде яқшы гапырады, лекин талафуздан ұялады. Бұны ям тоғырлыса болады. Бұл сіз үшін проблема бөлмәсілігі керек. Так. Исключение. Дилором точно. Исключение. Хорошо. Да. Бұва бошқа қойдалар бор. Ана шу муамолар сізлер үшін жүдем, как это сказать, проблематично. Көп оқучыларымда сөз бойлығы көп, лекен ондан тұғыры пайдалана білмайдылар. Рус тілін біз біламыз, бұ жүдем бой тіл. Рус тілі да бір та сөзнің, мәселен, ити сөзнің маносы, слайдда қарайшымыз мүмкін, то ли 38 маносы бор, то ли көпрок. Исімді йоқ, хазыр сізлерге не хочу врать вам, но нужно посмотреть, харбыты сөзнің икінші, үшінші, төртінші маносы бор, ва бұ сөзді хама жөйді тұғырық қойлаш керек. Бұның үшін нама қылыш кекенді мен кейін рок айтаман, хазырча бұ муамамыз да бор, ва оның ечімі хазырча йоқ. Грамматик қойдаларына фақат гина тест ескет олыш, лекім гапда суни гапириш. Яни, менің вот көп достларым бор, көп оқушыларым бор, грант білан кірген, рус тілінен жүрі жақсы баллар олген тестте, лекин гапиришта вообще көп хата қылады. Бұ мен үшін нормально. То есть, майлы хата қылсын, да, мен бір марта нұма қыламан, түшінтіраман, қандай тоғыр гапиріш керегіні, екі марта түшінтіраман, ва өргеніп кетеді. Лекин бір хайл түшінмайдыген кішілер бор. Айтады, ой, не тоғыр гапырыпты, үстедан күлішу мүмкін. Анышына қала білмәсілігі үшін, одам өзіге ішеншілі гапырыш керек, бұның үшін қойдалар бойынша гапырыш керек, ілочі борычан. Лекін ғозырдан айтаман, үлтіміз, не тоғыр гапырыштан, хато қылыштан қорқмаңдар. Вот бізні рывожыланыштан тоқтату үші ең қатта фактор, бұл хато қылыш. Ой, ғозыр, емін гапырып қараман, лучше промолчу, да? Лучше жиме тұраман. Мұндай қылыш керек емес, гапыра верейін. Так, ва үшінші муамамыз гапырышта бірінші өзбек тілідегі, бірінші башымызда өзбек тілі де гап түзіп, оны тоғырдан тоғыра Google переводчик қылып, рус тілі де қылыш. Бұ хам жүдайым не тоғыры? Вот немецкий да хам, мен шыну муамуге туч келген ман, сөзлеріні тоғырдан тоғыры рус тілідан немецкийге тарчыма қылген ман, вай немецлер нұма дейді, мен сені түшімай ұқман дейді, нұма дей мақшысан. Ана шу бөлмәсілігі үчен біз руслар қандай, ана шу өз фікріні қандай изоғылашыны білішіміз керек. Мұны қандай біліміз? Ана шу рус тілі де гапыраушылар, носители, да? Рус тілі де она тілі
kabi gapiruvchilar ana shulardan taqlid qilib ulardan o'rganish kerak. Qaysi so'zni qaysi vaziyatlarda ishlatishni bilish kerak. Hamma so'z ham to'g'ri kelavermaydi. Neutral so'zlar bor, qandaydir stilistik farqlovchi so'zlar bor va ularni biz bilishimiz kerak. Bularni ham biz dars davomlarida o'rganamiz, ko'rib o'tamiz. Словарный запас bilan so'zlar bo'ladi, frazalarni o'rganamiz. Va hokazo. Bu juda ham sizga kerak bo'ladi. Значит. Aha. Xo'sh, chatimiz ochiq. Yana bir savol. Kim angliskida yoki возможно ruskiyda уже grammatikani o'tgan va qiyinchiliklar bor. Ana shu qiyinchiliklarni qanday kim kezib o'tgan, ya'ni qandaydir metodlar bilan sizlar foydalanganda, ularni ko'rib o'tgansiz. Kim qanday metodlar bilan foydalangan? Makaman, хорошо. Хорошо. Давайте, айтинглар, ким кайсы методлардан фойдаланган? Масалан, мен тил ўрганишда стикерлар билан фойдаланаман. Масалан, ана шу сўзни мен рус тилида билмайман. Стикер ана шу ерда ёпиштирар эдим, бокал. Ва мен унинг ёзилишини ҳам биламан, унинг таржимасини ҳам биламан. Да, вот ана шундай қилиб қўямиз. Ва ҳар чой ичганимизда ёки кофе ичганимизда биз биламиз, аҳа, бокал, да? Шундай қилиб сиз активный словарный запасни прорабатывать қиласиз. Яъни мен тураман, шкаф нима деганини билмайман. Дарҳол шкафга ана шундай ёпиштираман ва шкаф нима деганини уже биламан. Ва ҳоказо. Мен ана шу методдан фойдаланганман, ёзиш методи. Смотрите кино, Наргиза. Ага, вот очень хорошо. Вот қандай то'g'ri кино ko'rishni ham hozir aytib o'taman. Текст ёдлаш. Отлично. Ну, текст ёдлаш biroz qiyin bo'lsa kerak, bilmadim. Так, хорошо. So'zlarni ёдлайсиз. Dilobar, bugun to'g'ri so'zlarni ёдлашni ham o'rganib olamiz. Men sizlarga bir-ikkita sekretlarni aytaman. Sarvar, ruslar bilan gapiraman. Вот respect, молодец. Ruslar bilan gapirish bu juda ham yaxshi. Ko'p kishi стесняется, не решается, а siz gapirib keting. Yozish metodidan Dilnoza, men ham shunday. Tarixdan shundaydim. Hamma narsani yozar edim. Yordam bermaydi, rostin aytsam. Хорошо, кино, стикер, супер метод. Да, Дилёрам. Так. Харакарлардан. Вот хурсаной тушмадым харакарлардан нима дегани? Ага, кино. Нас рахмат. Ага, хорошо. Грамматика китоп. Руслар билан гапириш, отлично. Ага. Кино и сериалы. Жуда ям яхши. Вот Дилдора, оказывается, смотрит сериалы. Жуда ям яхши метод. Улар билан ҳам фойдаланишни ўргатаман. Көп киши тўғридан-тўғри кино кўради. Бир 20 дақиқадан кейин айтади, а, баробар ҳеч нарсани тушунмайман, лучше ўзимни ишимни қиламан-да, лучше Инстаграмда ўтираман. Кўпроқ фойда бўлади. Вот juda ham zerikarli bo'ladi agar shunchaki kino ko'rsangiz. Qanday to'g'ri kino va seriallarni ko'rishni keyinroq aytamiz. Xo'sh, men esa sizlarga bir-ikkita o'zimni metodlarimni aytaman. Так, rus tilida qanday ishonchli gapirish kerakligini va qanday rus tilini to'g'ri o'rganish kerakligini. Значит, активный словарный запас. Bu birinchi metodimiz. Qanday biz aktivni словарный запас qilishimiz kerak? Ko'p o'quvchilar katta birta словарь oladi, kitobga o'xshagan va hamma so'zlarni yozib oladi-yu yodlaydi. 50 ta, 60 ta, 70 ta, 100 ta kuniga va ularni hech qachon ishlatmaydi. Gapda gapirganda aytadi: "A, men bu so'zni bilar edim, nima degani?" deb. Bo'ladimi shunaqa? Siz buning uchun hamma so'zlar emas, sizga kerakli bo'lgan so'zlardan foydalaning. Ya'ni aktivni словарный запасni прорабатывать qiling. Bu qanday? Вот men aytgan birinchi metodim menga juda ham yordam bergan. Словарный запас вот стикерлар bilan
Яғни ана шы предметіні есімге келе алмай апты ана шы сөз. Например, шкаф, да? Немецкий да сондай қылғанмын. Есімден шыққан шранк. Вот немецкий да бұл шранк. Вот шкафда қатты қылып жазғанмын. Ва хар шкафны ашқанымда, аха, отлично, шранк. Хар көргенімде ана шы шкафны есімде тұрар еді ана шы сөз. Ва ана шы сөз менің бошымда повторение орқалы, тәкірлеш орқалы активный словарный запасқа кіріп кетті. Өзім біздің миямыз екі хіл памяти бор, пассивный, активный. Активный бұл қачан сіз хар күн ішлетесіз, гапырышда тұтылмастан сөзіні есләйсіз, ва онды гапырасыз. А пассивный бұл нұматыр еді ана шы сөз, лекін есімде келмей апты нұма. Ана шу пассивныйны активныйға чықарыш керек. Бұның үшін сөзлерден жүдейм тез-тез пайдаланыш керек. Вот так. Бұля сізлер... Алло. Хорошо. Кечіресілер, форс-мажор бөліп қолды. Мана ешкін көрмады қайырымды. Отлично. Хозыр, яқшы көрімді. Отлично. Ким Россия борып келген, улар үчін база бор. Қанақа база? Масалан, сіз хар күн магазин борасыз, да? Ва хар күн қайыстыр сөзлер білен файдаланасыз. Например, здравствуйте. Сколько это стоит? А можно дешевле? Да? Арзару қылса біледі ма? Яни, анышы сөзлеріні сізлер ештіп-ештіп, өргеніп қолген сіздер. Ва анышы сөзлерінің активный лексиконыңызге кіріп қолген. Ну, Өзбекстанда бұл хардаймам ілоджі йоқ. Яни, бізлер өзбеклер, ама жойда өзбекче гапырамыз, ва бұның керагі йоқ бізлерді, русче гапырыш. Шынын чын біз атрофымызда сун-и атмосфера қылышымыз керек, сун-и рус тілінде аура сақташ керек. Бұның үшін рус тілі білен яшаш керек. Ана шу стикерлер сізге жәрдем беруі мүмкін. Қандайдыр вот чатларда, интернетте кішілер білен жазуы мүмкін, чатлар мүмкін, да, рус тілінде гапырыш мүмкін. Рус тілінде кітаптар оқыш мүмкін, сказки, да, ертегілер оқыш мүмкін, сериал ва кинолар көріш мүмкін. Ва сіз ана шундай қылып өзіңізге искусственный сун-и аура үтілі аурасыны яратасыз. Бұл активный словарный запас үшін сізге жүрем керек бөледі. Ежедневный режим. Икіншісі, икінші мен сізге жүрем маслахат бередіген методым. Чүнкі, вот, я ленивый человек. Ленивый сөзіні таржым оқыламыз. Менге ярдан беріңлер. Я ленивый человек. Мен, масалан, өттіріп олып, өкішке өзімді мәжбүр қылы білмаймын. Шының үшін, мен өзім үшін Дәңгесі, рахмат, Исламбек. Мен дәңгесі, жүдайым дәңгесі. Ялық қоғам емес, лекен дәңгесі. Мен өтір болып, дарыс қылы білмаймын. Мен, ну, кофе, чай, дүкінім білім, бұрыс гепірай, кейін өтіраман. Йоқ, ана шынаққа дәңгесі дәр үшін жүдайым яқшы метод бұл режим. Масалан, мен өзім үшін блокнотда, телефонда езаман күн бойы мен конспектіні ұқиман, бір олтыда машқыларыны қыламан, ва бір өттіста словар йодлайман өзім үшін. Все. Топиклар ұқиман, ва қоқазы өзім үшін цель қойаман, хар күнгі цель. Сіз білесіз ма, дәрсіміз, яны сізлердің дәрсілеріңіз бөліп өтса, олар хафтада бұл йоғы үш маратаба бөледі. Шуям бір ярым саат. Бұ жүдейім кем, тіл өргеніш үшін, оны хар күн өргеніш керек. Ким, вот в Германии, Германияда менің дүгонам бор, о айтады, мен рус тіліні есімден шығар япман. Мен хар дойым немецкийді гапыр япман, рус тіліні есімден шығар япман, лекен өзі рус. Нама қылыш керек. Хар күн гапырмайды, чүнкі. Өзінің она тіліні есімден шығар япты. Ана шу, сізлер есі бошқа тіліні өргеніш үшін, наоборот, хар күн гапыршыңгіз керек. Ана шу тіліні хар күн бұрғыз бөлсәм, ешітішіңгіз керек. Прошу прощения. Вот. Ва, ана шунда сізлерді прогресс бөледі. Так, читать. Рус тілді өқіш, жүдем бұрғыз, вот кішілер бор, олар көзі білен есіде қолдырады. Яни, бір хіл кішілер бор, ешітіп есіде қолады, яни сөзлеріні қайырдыдыр ешітсе есіде қолады.
kimdir uchun ana shularni o'qish kerak. Вот men ana shunday. Menga bir narsani 100 marta gapiring, men esimda qolmaydi, lekin ana shuni men va daftarda yoki biror varaqda bilsa, ana shuni o'qisam esimda qoladi. Bu fotografическая память deyiladi. Kimda ana shunaqa память развитый, ular uchun o'qish juda ham yordamli bo'ladi. Nima uchun? Siz agar pichirlab o'qisangiz, unda ham yaxshi. Nima bo'ladi? Sizda вырабатывается память, qanday so'zlar yoziladi. Bu уже imloviy xatolarga minus. Sizda уже imloviy xato bo'lmaydi. Ikkinchidan, talaffuzingiz yaxshilanadi. Chunki siz ana shu pichirlab, ichingizda emas, pichirlab gapirsangiz, ertaklarni o'qiysizmi-da? Kimda jiyani bo'lsa, ertak o'qishi mumkin. Kitob o'qiysizmi? Baland ovozda gapiring yoki pichirlab o'zingiz uchun gapiring, bu talaffuzni yaxshilanadi. Вот ana shunday zapominati qilish mumkin so'zlarni. Bu juda ham sizga aktivni slavarni zapas beradi. Chunki biz gapirganda, rus tilini bilganda, вот literaturni sizda so'zlar, adabiy so'zlar kamlik qiladi-da. Kamroqlar. Siz uchun siz вот chiroyli gapirish uchun sizga literatura kerak, adabiyot. Adabiy asarlar kerak. Ularni o'qisa, juda ham chiroyli so'zlaringiz slavarda ko'payadi. Va ko'p kishini esidan chiqadigan 4-chi metod это повторение. Вот повторение, повторение, повторение. Men aytgan edim, miyamizda ikki xil память bor. Bu aktivniy i passivniy. Passivniy qachon siz bir marta o'qidingiz va oho, ketdi. Ladno, ну, всё. Существительное. O'qidik, aha, kim nima savoliga javob beradi? Хорошо, дальше. Lekin bunday qilish kerak emas. Masalan, существительный o'tdik ana shu haftada. Hafta oxirida ana shu temani yana bir marta o'qisangiz, sizga повторение bo'ladi. Bizning miyamiz agar takrorlanuvchi informatsiya bo'lsa, ana shu informatsiya bizning aktivniy xotiramizda qoladi va uni esimizdan chiqarmaymiz. Masalan, sizlarga kim universitetda o'qigan yoki maktabda o'qigan biladi, rejamiz bor-da, dars rejasi bor. Ana shu dars rejasini har hafta bilamiz. Aha, dushanba geografiya, ona tili va jismoniy tarbiya. Вот hafta, haftalab, haftalab ana shu rejani o'qib ketdik va уже rejani biz yoddan bilamiz. Xuddi ana shunday biz grammatikani ham o'qishimiz kerak. Ya'ni, vaqt o'tgach grammatikaga qaytishimiz kerak. Ana shu xatoni hamma qiladi. Va men dars oxirida bolalardan, masalan, ой, тугаяпты, итоговые тесты қыламан. Итоговые тесты вообще яман. Оқучи жуда ем яхшы білады, лекин итоговый тест ноль. Вот, чунки нема учен, дарсларда жуда яхшы активно участвовать қылген, лекин, ну, бөлді, мен жуда ем молодец, все, есімізден чықардик, бұ теманы башқа темаге өттік. Анышынар қылыш керек емес. Искусственная атмосфера русского языка. Бу ҳақида мен қисқача сизларга айтып ўтдим. Рус тили сизларни ҳамма жойингизда бўлиши керак. Рус тили вот турдингизми? Будильникни рус тилида қўйинг. Яхши кўрган қўшиқларингизни будильникда қўйинг. Қандайдир кечирасизлар. Қандайдир янгиликлар ёки мессенджерларда, новостида, YouTube-да qandaydir videolarni rus tilida ko'rishga harakat qiling. Bu qiziqarli va siz uchun juda ham foydali bo'ladi. Chunki aytganimdek, biz Rossiyada yashamaymiz. Rossiyada yashasak, biz вот bilasizlarmi, bir yilda yaxshilab rus tilini bilib olar edik. Lekin yo'q, biz O'zbekistonda yashaymiz. Bu yerda ruschada juda kam kishi gapiradi. Shuning uchun bizlarga iskustvennaya atmosfera ruskogo yazyka kerak. Sun'iy atmosfera bo'lishi kerak. Yana nima bo'lishi mumkin? Вот kim musiqa eshitishni yoqtiradi? Melomanlar bormi? Meloman bu rus tilini juda ham yaxshi ko'radigan kishilar. Menga chatga plus qo'yinglar yoki undov belgisi qo'yinglar. Man Umida birinchi bo'lib yozdilar. Dilnoza, хорошо. Вот. Juda ham ko'p melomanlar bor ekan. Вот kim rus, вот har xil hitlarni eshitishni yoqtiradi. Cherusxon, smayliklar вообще. Отлично. Вот, melomanlar juda ham ko'p. Sizlar uchun, demak, sizda audio eshitish juda ham yaxshi, audirovaniya yaxshi.
Ким мусика эштин йоқтырады, мусиканы хар дойым эштады ваннада, ошханада, пасуды югенда, йығыштыргенда эштады. Ана шу пайтларда, өзіңгізге йоқген плейлист қылин, уярда фақат рус тілідегі қошықлар бөлсін. Қайсы қошық сізге жүдейім яқшы йоқады, ана шуны текстіні олинлар, ва тарджимасыны көрінлер. Қошықчы білам біргелікді, худы караоке кабы, эштамыз. Улар билан биргаликда ўқимиз ва расслабляемся, да? Развлекаемся. Бу жуда ҳам ёқимли ва нестандарт ўқиш. Яъни сиз қайсидир конспектларда буни билмайсиз, сиз просто яхши кўрган нарсангиз билан шуғланяпсиз ва тилни ўрганяпсиз. Ана шу исполнитель, да, қўшиқчи билан биргаликда ўқисангиз сіз акцентдан йоқатасыз, акцентні сөзіңіздан йоқатасыз. Улар білян біргелігді қошық айтса, тіліңіз ма бөләді, чистый бөләді, яғни, у вас не будет акцента. Яна, сізнің то же самое, словарингіз көп аяды. Ким, масалан, авалары просто қошықны іштіп юрген, ким, масалан, іштіп юрген, қошықны текстіні олген, өз үчін язып олген, оның тарджимасын язген, ва айтады, а, мен бұл сөзіні біламан, мен ана бұл қошықта намады елгенні біламан, деп өз үчін өзіңіз білмаген холдар ғожыланасыз. Мен сізге айты апман, жүдейім яқшы метод, мен өзім фойдаланаман, чүнкі менім меламан. Хорошо. Ва метонимика. Метонимика очень хороший метод, вообще шикарный метод. Уақыда кейінгі слайдымызда гапырамыз. Ну, да, хозырша интриганы ұшлайлик. Видео ва аудио материалар. Бу анышу ким? Да, хорошо. Ким да, вот мусиқа мүнчайым қызықмаса, сериал, аудио ва видеолар сізлерге жүдейім ердан берады. Аудио, точнее, вот сериаллар ва фильмлар нема үчін керек. Ана шу видео ва аудиоларды сіз қайсы сөзіні қайерді тоғыры ішлетішіні біліп оласыз. Менің оқу үчін бар еді. Рус тілінім анча мінча білады, лекін мені нема қолдырды. Жүдайым тоғыры келген жойда қызықарлы бір сөз, екі фраза айтып қолады. Вот. Ну, не знаю, кандайдыр очень интересно получалось. Менге кызыкарлы эле шу кишиге дарс өтүш. Ва ойлойман ки рус тилинде гапыруучу үчүн ам бул жерде ам кызыкарлы, яны сиз менен руслар көпүрөөк гапырышка аракет кылат. Вот, ана шу үчүн сиздер нимада YouTube'да видео көрүшүңүз мүмкүн. Киноларда көрүшүңүз мүмкүн ва киноларда билесизби? Сизлер нима қиласиз? Сөзлерни нафақат қайерда, қандай ишлатишни ҳам билиб оласиз. Например, находки сөзі. Находки сөзіні менге тарджимасини бир кіші берсин. Находки. Рус тілида қандай еді? Шахзода. Пулини вебинар охирда айтамиз, хорошо? Неужели отличным автоном? Вот неужели сөзі. Оддий сөз. Уна оди, неужели десяк, яхшими, які интонація блян, чирайлі кіліп, худи кінолярда гідей, неужели, деп айтсяк, кандай. Яни, біздің гапырышымызда, шу, кандай айтсам, агер гапымыз туз, таом бөлса, интонация бу таомның тузы. Яни, таомге там беручі, кандайдар, жидаем, яхшы хыслят, яхшы көрамай кішіна, кім, вот, чувственно гапырады. Робот да, бу сиз билан эч ким гапырышы келмайды. Шунинг үчүн агар видеолар болса, агар сериаллар болса, уларны илтимос көрүңлөр ва кандай улар кайсы сөздөрдү кандай гапырышыны как это тахлит кылышка, как это постарайтесь. Постараться. Тарджима кыламыз. Так, а биз эсе дальше кетамыз. Хорошо. Хозырча мен чатна очираман, хорошо, чтобы чат болып кетмасын. Так, сейчас.
Так, а біз кейінгі слайдгі өтеміз, значит, как говорить, как носитель? Сөзіні она тілі кәбі біләдіген кішідей гәпірішіні қандай қылса біләді. Слайдды яхшы язылген хазыр. Мен сізлерге айтып өтемін. Біріншісі, учить язык только у носителя. Рус тілін өргенішті, рус тілді кім вот гәпіріш үшін өрген мақчы, фақат кіна носителден нұма қылыш керек, өргеніш керек. Рус тілін анча-мінча біләдіген кіші білен гәпірішден фойда йоқ сізді. Наоборот, у хато қылса, уның хатосы да өргенасыз, ва аны шу хатоларыны кейін естен чықарыш, жүдайым қиым біләді сөз үчін. Шының үшін бошыдан өзімізні өргетамыз, фақат носителден өргенішке. Мен сізлеріні біләман, бұл менім сіз кебі. Менім қорқаман, гәпіріш, ну, как бы, мен нұма дейішіні білмайман, қандай фікрімні дауым еттірішіні білмайман. Да, бұнақа қорқу олар бөләді, лекен оларыны қой барыш керек. Ва, фақат носител бұнан гәпіріш керек. Нұмадан бошылыса бөләді. Вот кімдір руслар бұнан гәпіріман деді. Хама сіздек ішоншілі емас, хама сіздек, как это сказать, смелый емас. Шының үшін біз нұмадан бошылаймыз. Соцсети. Хамада Инстаграм бор, хамада Телеграм бор. Ана шу Телеграм ба Инстаграмларда сіз сторис қоясыз, расмизіні қоясыз, өзіңізіні статусыңізіні язасыз. Ана шу статусларын язышта сіз рус тілді язышге әрекет қылын. Масалан, ну, можна сказаць, кус кел япты. Да? А можно сказать на русском. Скоро осень. Или осень наступает. И так далее. Будь ждем романтично, Карнада. Мин Улейман Васис. А нашу Оркали. Янги сезна. Бульма сэнги. Старджи макалясис. А нашу сэс из них ход рангизда полады. Чинки сэс вахт вахт блян. Расам барингизна тамаша классис. Ва. Шунгя мойл. Сэс лярн хам эсингизда тутасис. Бу бринчи метод. Икінші метод, қачан сіз уже біраз гәпірадыған білдіз. Рус тілді тарджимон арқалы, мәселен, гәпіріш мүмкін. Мессенджерлер бар. Анышу ғруқларда русча гәпірішге әрекет қылыш. Қандайдар чатларда руслар білен біргелікді гәпіріш. Вот телеграмда жүдайым көп группалар бар. Учим русский вместе. Ба анышу чаты да абсуждайыз қылыш мүмкін. Фақат рус тілді гәпірішіні өргедін. Кстати, бізнің нымамыз. Дәрсіміз бошланген әді, дәрсіміз екі платформа орқалы біледі, Zoom ва Telegram. Telegram-да біз общий сізлер білен канал очамыз, ұярда чатлашамыз, будем болтать, говорить, ва менің қойдам фақат кені рус тілді гәпірш керек, өзбек тілді гәпірса блок қыламан. Вот, поэтому фақат кені рус тілді гәпіршке әрекет қылыңдар, өз фікріңізні рус тілді бережге әрекет қылын. Менің дүстім, вот, где он, Англияда бөлген, ва мен айттым, қандай бөлді. Наверное, классно, да? Он, йоқ деді, мен жүдайым өзімден разочарован, да? Я очень обижен, мен рус тілін, как это сказать, английскийна біламан деп өйлеген едім. Англия бордым, гәпірдім, саломлаштым, ва тамам. Өз фікрімні изоқылап білмайман, қайсыдыр темаларды гәпіріп білмайман. Шының үшін, еч кім білен танышмадым, еч кім білен ұзақ мұддады гәпірмадым. Ва дөсілеріні ортырмадым. Аны шу менге, ва мен айтым қайнама қылас, қандай менге совет бересен. У айтты, грамматиканы бір чәтге қой, фақат гена хар күн өзің фойдаланылген фразаларыны өрген. Масалан, аптекаға қандай борса болады, да? Английскіда. Өзіңіз үшін езін, мен сізлерге қозы хороший нұманы программаны береман. Анышу программада сіз фразаларыны өргенішіңіз мүмкін тарджимасы білен біргелікді. Ва анышу ерді қызықарлы өйінлер болады. Сейчас. Ну, мен сізлерді сылқаны қойаман. Сылқады көресізлер. Қайсы программа? Ва анышу программада сіз өзіңіз үшін словарь өшіңіз мүмкін. Масалан, словарь кейімлер. Словарь, демек, родственники, да? Ота, она, бобо, вахо қазы. Өзіңіз үшін словарьча.
frazalar, maqollar, tez aytishlar va ularning hammasini telefoningizda olib yurasiz. Metroda, avtobusda или qayerdadir, qayergadir ketyapsiz. Hech narsa qilmayapsiz baribir. Ana shu slovarni olamiz. O'nta so'z bugunga уже yodlandi. Va это очень хорошо. Так. Demak, mening ana shu do'stim juda ham ana shu savetni berdi menga. Aytdi, men angliskini вообще грамматикасы бор, лекин гапыра булмас едим. Хозыр эсе мен жудаем яхшы гапырыпман. Чунки мен билдим кандай гапырыш кереклигини. Факат өзіңіз үчін кереклі сөзлерні гапырыш керек. Сізге керек бөлядіген нәрселерні оқыш керек. Грамматикада ям худды шундай. Грамматиканы кейін яхшыласы бөләді. Главное, бошыдан вот грамматика бөлса, вот тілні өзі бір четке барып қола береді. Анышында қылыш керек емес. Димак, работать не на количество, а на качество. Количество, масалан, нама дегені. Качан сіз грамматиканы, качан сіз сөзлерні көп-көп оқисыз, йодлайсыз, лекин уларна сфаты паст, качествосы паст. Нама қылыш керек. Біз минимумда өргенамыз. Яни, біз мен сізлерге... Юсталап сіз йодла, бүгінге үшті грамматиканы өтамыз, да? Демайман. Мен сізлерге фақат активны керек бөләдіген сөзлерні ва грамматиканы өтамын. Сізлер хам, кем, вот, любой тілді гапырмақчы бөлсәңіз, ана шу методикадан фойдаланын, біріншіда өзіңізге керек бөләдіген нәрселерні йодлайн. Масалан, өнті сөз мүм бүгін, майлы өттісті бөлмасын, майлы өн бешті бөлмасын, майлы өнті бөлсін. Лекен ана шы өнті сөзіні сіз өмірізіні оғырыға чақ, есіңізді сақылышыңыз керек. Оны бір йодлап, естен чықарыш керек емес. Бұл просто вақт ескетеді, вақ олас. Кейін оғырдайды сөз мүм үшін мен шынша рус тілін өргендім, лекен кәпір білмайман деп, савал берасыз менге. Вот так. Тез гапырыш үшін нұма қылыш керек. Масалан, рус тілінде біз гапыры біламыз, лекен аста-аста гапырамыз сөзіні сөзге боғылап гапырамыз, сөз есіңізден шығып кете береді. Нұма қылыш керек. Дикторлар жүдейм, яқшы методикасы бор. Уверені, чүрөйлі гапырыш үшін скороговорки. Тез айтышлардан пайдаланыш керек. Ва петь песни. Вместе с исполнителем. Бу методика академии бой гепергене, да? Значит, скороговорки сіздерге керек біледі сөзіңізіні, гепіңізіні гепірішді тұтылмаслик үчін. Ва сіздің артикуляция языка яқшы біліш үчін. Яни, тіліміз рус тіліда бошқа хатта аракетлеріні қылады. Да, қайсыдар харфлар өзбек тіліде йоқ, масалан. Қайсыдар харфын харфге боғылу үчі харфлар йоқ. Ана шу үчін біз скороговорки, да? Фойдаланышымыз керек. Вот менге ем керек фойдаланыш тез айтышлардан. Чүнкі жүдейм түтілі апман көріпсізлер. Вот, петь в песне вместе с исполнителем. Нума үчін, мен сізлерге түшін тұрдым. Чүролі рух гепіріш үчін. Улярге ұқшатып гепіріш үчін. Так, переводить все, что делаешь каждый день. Яна бітті сізлерге вот жүдейм яхшы метод. Илтимос, агар рус тілін бүгін өргенмасаңыз, масалан, рус тілін вообще өргенмасаңыз, бошқа тіліні өргенмоқчы бөлсәңіз, ана шу методдан пайдаланын. Мен жүдейм құрсан бөлеман, чүнкі сіз өзіңізді рыбожыланышын сезесіз. Мен сездім, масалан, өзімді. Масалан, от дейнерселерні қыл яғман, да? Мен пасудан юв яғман. Я мою пасуду. Мен китабы қойапман, я читаю книгу. Көріпсіз ма? Осынгіні бітті гәп, лекен сіз ұжы өз фікріңізіні айтып біліапсіз. Өз фікріңізден қойданыапсіз. Ва, масалан, көчеді бірденге кімдір сізге ұшчеді гәпірсіз, сіз кеніп кетмайсіз. Уверенно гәпірасіз. Например, как пройти в аптеку? А, пойдете прямо и налево, да, например. Ваши кабы нумалар, методлар, анышу бойеге айтгенім, искусственная атмосфера русского языка. Яни, сіз хама қылы өткен іш харакетіңізіні, рус тілді тарджима қылышке харакет қылын. Агер тарджима қылышда, нума бөлісі, қайсыдар сөзлеріні білмасаңыз, уларыны дарым словарымызге езамыз. Илтимос, вот словарыны
Bilaman, kimdirga qulay daftarda olib borish. Lekin men sizlarga savet beraman. Telefonda faqat yozing. Slovarь uchun ko'p приложениелар bor, bloknotlar bor. Qachon siz slovarni yozishingiz mumkin tarjimasi bilan birgalikda. Вот. И bilasiz nima uchun? Siz o'zingiz uchun aytasiz. Attang, daftarim esimdan chiqibdi. Ну ладно, bugun o'qimayman. Ну ладно, keyinroq yozib olaman, keyin esingizdan chiqadi. Ana shu telefon faqat oldimizda bu sistemaga kirib ketadi. Ana shu telefonimizda bo'lsa. И oxirgisi просить у носителей вас исправлять и не стесняться говорить. Вот мен sizlarga bir sekretni aytaman. Men 7-chi sinfgacha rus tilida umuman gapirmas edim. Tushunar edim sizlar kabi вот tushunyapsizlar meni gapirishimni, lekin javob bera bilmas edim. Qo'rqar edim, xato qilar edim, juda ham ko'p xato qilar edim. Keyin biroz bitta dugonam bor edi. Rus tilida juda yaxshi gapiradi. Va ana shu dugonam faqat meni to'xtatib, вот muhim narsa haqida gapiryapman, to'xtatar edi. Yo'q, bunday emas, ana shunday deyish kerak. Yo'q, bu yerda ana shu gapni qo'llamaydilar. Yo'q, sen ana bu gapni aytmoqchi eding, deb meni faqat to'xtatar edi. Boshida вот qizarib ketar edim, jonimga tegar edi. Nima san meni tupoy deb yuryapsanmi? Lekin u men uchun juda ham yaxshi yordam berdi, chunki ana shu gapirishda qiladigan xatolaringizni agar kimdir isprovit qilsa, xatongizni taxlasa, ana shu sizning esingizda qoladi. Mashq paytida nimadirni xato qilsangiz, ну ладно, yozdim, mayli, xato qildim bo'laveradi. Lekin gapirishda, bilasizmi nima uchun? Masalan, men uyalib qolar edim. Kimdir uchun g'azab bo'lishi mumkin, kimdir uchun uyalish bo'lishi mumkin. Ana shu his-tuyg'ular orqali siz gapni, ya'ni frazani yoki so'zni esingizda saqlaysiz. Bu nafaqat bo'lmagan bitta xato emas. Bu hammani oldida yoki o'z ko'zingiz oldida sizni kimdir to'xtatdi, gapingizni taxladi va ana shu sizga juda ham yaxshi motivatsiya bo'ladi va ana shu gap esingizdan chiqmaydi. Вот так. Так, идем дальше. Чатымыз очок хала. Как заниматься эффективно? Ким менге айтады, қандай вот дарсны олып орса, қандай өргенса, сіз результатны өзіңізді хыс қыласыз. Қандай сізлер методлар білан пайдаланасыз? Нима қылыш керек? Вот дарс жарайонада нима қылыш керек? Нима деп ойлайсызлар? Давайте чатта язамыз. Так, давайте побыстрее. Қайсы нима қылыш керек, чтобы сізне тіліңіз яқшырақ болсын? Так, алло. Кто здесь? Кечіресіздер. Кечіресіздер, мен чатны очыш есімді чықты. Мұнауқат. Дилдора, кечіресіз. Да, епіқ бергенні көрмай қолыпман. Мұнауқат. Умида жүді яқшы. Савол-жауап. Вот, тоже хорошо. Зиода, молодец. Савол-жауапам көп байтларды ердан береді. Сұхбатлашыш керек. Да. Спасибо, Фазила, да. Ростан айтсам... Мінчам түшінмайман бұл аппаратларге. Вот, хама үчін савол-жавоб, екі спикинг, да, говорение. Хорошо. Да, сізлер адашмадыңгіз, асосиясы бұл савол-жавобам емес. Вот, гапырышды өзіңгізні көріп олыш, яна сізге ердан береді. Четко обозначить цели каждый день. Яни, хар кунги қиладиган дарсимизни яна бир марта қайтараман. Илтимос, просто гапиряпти деб ўйламанг. Бу жуда ҳам сизга ёрдам беради. Мен сизга ўқитувчи сифатида айтяпман. Мен вот ўзим рус тилини билмасдан ўқитувчи даражасигагача келдим ва мен ўзим биламан.
xatolar qanday bo'lishi mumkin? Chunki men ham sizlarni o'rningizda bo'lib qolganman. Men ham bilmaganman, qanday darsni, qanday rus tilini o'rganish mumkin, qanday mana shu nositellar kabi o'rganish mumkin. Chunki hozir menga ko'p kishi vot bilmaydi, qaysi millatdansan-da, там rus demaydi, конечно, chunki ko'rinishim rusga o'xshamaydi, ну, татарка, там, я не знаю, откуда-то, с другого места. То, что вот у меня хорошее произношение. И всего этого я добилась благодаря тем методам, которые я применяю и с которыми я сегодня с вами поделилась. Поэтому, Илтимос, вот а наши методы ларна Коля Сангес с Геджудаем Йордан Береда. Значит, четко обозначить цели каждый день. Хар Дангиса Ларучун, да? Эсингиз дама? Вот. Ким дангиса бөлса, хар кун қыладыген планына бошыда ясын. Вот мен бүгін рус тілінің өргенішіні бошладым. Ну, бошладым, бронарса бөледі емас. Вот өзіңіз үстіңізді ішлән. Яни, результат бөледі, қачан сіз анышу дарслардан ташқары, яна өзіңіз хам заниматься қыласыз. Анышу пайтларды сізді результат бөледі. Работать не на количество, а на качество. Не пропускать ни одного дня. Көп кіші, вот, көп оқушыларым, дарсына, вот, етінші дарса, кізінші дарс, конечно, уже грамматика қиынлашады, да, уже мен көпроқ сізлерден требовать қыламан. Ванышылардан кен, йоқ май опыты, кет майман, касалман дейман, интернет ішілі май опыты дейман. Ну, бұлымды кеге кетген еде кішіні үшін дарсыларына қылмай қолдым дейман. Ва анышында қылып, сіз группадан қолып кетесіз. Мені группамызда жүдейім қызықарлы бұрта қадыса бөліп қалген. Группамызда 12 кіші, ну, барайды. Ва нымагедір анышы группада жүдейім яқшы біладығанлар, ва олар орасында бұрта яман біладыған қысыча барайды. Вот, білесізлер ма, анышы ой, оқырге келіп, анышы қысыча, Хамадан көп бал алды. Нема үшін? Чүнкі ұхар күн, бір тақам дарс қолдырмас еді. Менге бұл жүдейім еуқар еді. Бір тақам дарс қолдырмастан, дарсты бір өзі бөлсіғам өтірар еді. Өтамыз деп. 3-4 кіші бөлсіғам өтірар еділер. Дарс өтамыз бүгін, башқаларға қарамаймыз деп. Ва көп грамматиканы біліп олды. Гапырышта жүдейім. Охырда келіп, менге жүдейім еуқ меня, ну, как бы, как это сказать, благодарность. Рахмат айтты, ва анашу рахматыны русчада ёзды. Жудайым катта хат ёзды, русчада менге жудайым ёкты, что вот менің оқучым русчада мені рахбат лантыр ёпты. Рахбат лантыр ёпты, да. Вот так. Эсімізден чықармаймыз. Практиковать язык с носителем, Илтимос, анышынгайым етбор беріңдер, потому что вот носителлер барам гапырышда қандайдыр өзі біладыген интонациялар, өзі біладыген фразалардан пайдаланады. Бірінші марта сіз сұрайын, уялмайын. Нема дегені? Что это значит, да? Или повторите, пожалуйста. Или я не понимаю вас. Анашу сөзлерден пайдаланып, яңгі сөзлеріні біліп оласыз, яңгі фразаларыны біліп оласыз. Уларның, как это сказать, уларыны қайырды, как это, использовать были боласыз. Ва көп-көп нәрселерден именно носительден өркеніш мүмкін. Бір орта китап сізге бұ нәрселеріні бермайды. Не бояться ошибок и не останавливаться. Вот ана шу ерді мен тоқталып отмақчы едім. Көп оқушыларым бар. Бошыда вот түшінмайды. Вот математикалар келеді, да? Физикалар келеді, оқушыларым бар еді. Вот 40 yoshli kishilar keladi va tushunmaydi. O'zini tushunmaganidan uyaladi. Ya'ni vot iltimos kerak emas mana shu narsani qilish. Gruppada har xil bolalar bor. Vot o'zidan kichik bolalar bo'lishi mumkin va ular men aytaman, men aytaman deb to'g'ri aytishni boshlaydi va ular chuchinadi. Da, to est voy vot meni bolam qatori kishi mendan yaxshi bilyapti. Vot какой стыд, какой вот уяд, уяд deb курсына, курстан кетеді, бақына қылып. Ана шухам сізіні развитие, рвочыланыштардан тоқтатады. Агер сіз қорқысаңгіз, білім сіз ана шу жойыңгіздан еч қарекетмайсыз. Еч қандай развитие сізді бөлмайды. Сіз просто тоқталып қаласыз. Ана шу нәрсені қылмасылық керек, елтімоз.
va to'xtamasdan ishlash kerak. Учить язык всегда и везде. Да? На телефоне, стикерлер, сөзлерні йотляш, яни сун'и атмосфера создавать. Ана шу койдаларна ким хохлеса скриншот қылсын, чтобы вот бронжойда осып койсын, исидан чықмаслики учен. Хар бір тілна органишна ана шу койдалар сізге кердан берады, амал қырышда. Грамматика. Да, грамматика очень сложная, чарасхон. Грамматика, вот вообще рус тілі, дүниедегі қиын тілдерден икінші орында тұрады, адашмасам. Яна Google-дан көріңдер. Хайлымда икінші орында тұрады. Ва біләсізлер ма, у қиын амемаз. Оның грамматикасы да истиснолар көп. Шының үшін истиноларге тайырланамыз хазырдан. Так, и идем дальше с вами. Так, дальше. Что такое мнемотехника? Ким менге айты берші мүмкін? Ну, Google-дан файдаланыш керек емес. Просто ким агер болса, комментарияда язышы мүмкін. Что такое мнемотехника? Так. Хотыра. Ну, вот, да, у меня. Хотыра геброс. Да. Угу. Вот. Факат о закинут кири, да? Ага, не поняла. Вот смотрите, мнемотехника, сейчас минуточку, мнемотехника бу качансыз тильна органична инда бош легенда, сызге мнемотехника йордан берады, бу нума, бу оперативная память. Йо бош качает генда быстрая память. Тез, эсімізге нумадыр келмоқчы бөлса, яғни сөзлерді тез йодламоқчы бөлсәк, мнемотехника йодамыда йодлаймыз. Асосы қойдамыз, бұл эквивалент топыш керек. Яғни, аңшу рус тілді бөлген тіліні, өзімізге яқынроқ бөлген сөзге, яғни өз она тілімізді, аңшуңге ұқшаш тілге, ұқшаш сөзіні топыш керек. Бұл бірінші метод, например, мені ұқынан бор еді, дұғынан бор еді, албатты сөзі істен шығар еді. Да? Ва менің кәйткен едім. Халы мактабды ұқыр едік. Конечно, бөләді. Худы конечкаға ұқшаген. Да, конечка. Маршруткада бөләді, автобусда конечка бөләді. Да? Анышу, конечкаға ұқшайды. Ва анышынден кейін, ұ, істеда сақылады, конечно, сөзіні айтышына. Йоке, яны бітті ұқ олимпиадада у билан тайёргарлик қилган эдик ва йиғлаб келди олимпиадада. Билясизлар, биринчи этапида сиз сочинение ёзасиз. Сочинение ўзбек тилида таржима қилинглар. Сочинение билмайман ва дегани. Сочинение ёзиш керак эди. Қайс унга искусство мавзуси тушди, яъни санъат. Жуда ҳам ёқтиради искусствони, жуда ҳам яхши кўради санъатни, кўп художниклар ҳақида гапирган. Иншо, рахмат. Вот, Дилдора, спасибо большое. Да, иншо ёзиш керак эди ва вот санъат ҳақида. Жуда ҳам чиройли иншо ёзган, лекин ана шу ёзган листини расмга олган, жуда ҳам кўп қизил ручка билан битта сўз ҳамма жойда исправит қилинган. Бу искусство сөзі. Искусство сөзіні у бірті әс білан өзген. Айты, вот фақат есімден шықады, қайырда, бошыда искусство өзіш керек. Вот искусство сөзі да, қозы мен сіздерге чатта өзімен қанды өзілішіні. Оп. Чёрт. Сейчас, минуточку. Бельма ёпты. Ну, искусство сөзі да. Вот. Чарасхон, не тұғыр ездіңіз, а Дилсора тұғыр езді. Вот искусство сөзіні қараңдар. Бірінші бұғынымызда бітті әс, икінші бұғынымызда икті әс. Искусство, да? Ва у жүйіні алмаштырген. Хама жүйді искусство езген. Ва мен үнге қандай айттым. Қандай өргеніш керек. Демак, икті сөз бұр. Исследование, искусство. Исследование сөзімізді бүгін бошы да, икті әс исследование. А искусство сөзі да, икінші бүгін да.
Ana shunday u esiga saqladi, lekin уже birinchi o'rinni, конечно, olmadi. Очень, вот, bilasizlarmi, grammatikadan juda yaxshi ketayotgan edi. O'zi вот juda ham yaxshi qizcha edi, yaxshi biladi, grammatikani yaxshi biladi, juda ham yaxshi gapiradi, chiroyli. Lekin unga fotografический память yo'q. Kim yozishda, вот, inshoo yozishda ko'p xato qiladi? Sizlar не думайте, что вы дурачки, не думайте, что вы тупые. Сізді просто, сіз мен тінті айтманды ойламаңдар, бұндан қорқмаңдар. Просто сізлерді икром, просто сізді фотографическая память йок. Яни, сіз сөзіні көріш білян, оны йозылышы есізді тұрмайды. Оны ештішді біләсіз, қандай ештілады, оны ештілады біләсіз. Лекин йозышда есіңізден чықады. Ана шында байдыларды сізді мнемотехника йордан берады. Яни, сөзлеріні ассоциация йордамыда өргеніш. Вот біләсілер ма, мнемотехникада намасы жүдайым қызық. Не стандартны бөліш мүмкін, но анави қандайдар методлар бөліш мүмкін. Вот искусство исследований. Икта сөзіні мен бір-бірге боғладым, ва анышы икта сөз орқали, анышы қызым мені, яны құлчым, сөзіні үргенді. Конечка, конечно, сөзі. Тоже сген мақылады. Вот. Так, что еще? Яны сізге, вот паника бор, да, көп кішілерді паника бор, что вот мен білмайман қандай езілішіні, мен білмайман қандай гепірішіні. Тоже это нужно убрать. Так, сейчас. Так, вот мнемотехника йордамыда сіз грамматикадан умуан пайдаланмайсыз. Көп кіші айтады, мнемотехника сізге грамматика керек бөлмайды. Вообще, керек мы грамматика? Йоки грамматика... сіз рус тілін өргенсе бөледі ма? Да, мнемотехникадан біз пайдаланамыз. Өзіміз өргенішті, лекін грамматика сіз бөлмейді. Көп кіші айтады, менге грамматика керек емес, менге разговорны керек. Лекін анашу разговорны да, сөзлерді бір-бірі да боғылашты, конечно, бізге грамматика жүдайым керек бөледі, анашу бізге кереклі падежлер, бізге кереклі родлар, да, жүдайым, мұхым, бұнарсылар. Лекин біз фақат активны грамматикадан пайдаланамыз, яны керексіз грамматика жүдайым көп. Кімге гапырыш үшін бөлсе, вот біз активны грамматикадан пайдаланамыз. Нума үшін мнемотехника бұндай вот очень хорошо влияет. Например, вот кім үшін, как это сказать, узбек тілі өзінің она тілісі, сізді вот дүниеге келдіңіз, да? Онангиз биринчи сизге грамматиканы өргөткөн, кийин сиз жапырып кеттиңиз. Тогрумо? Тогру болсо плюс коюңлар. Йоки, сиз биринчи жапырышны өргөндүңүз, кийин как это сказать, мактабда грамматиканы өргөндүңүз. Агар шундай болсо, бир коюңлар. Ага, Нилуфар Хуршидова Хурсаной биринчи грамматиканы өргөндү, кийин жапырышны өргөндү. Кандай сизлер? Ақылы. Вот. Бірлер кетті. Отлично. Да, конечно. Бізлер бірінші гепірішіні өргенеміз. Бірінші shadowing қыламыз. Да? Яни, кіші ортадан қайтарамыз. Ундай гепірішіні өргенеміз. Онамыздай гепірішіні өргенеміз. Отамыздай гепірішіні өргенеміз. Кейінчелік, 7 яшымызда біз мактабге барамыз, ва мактабда біліп оламыз, ана бұл от екен, ана бұл кесім екен, бұны ана бұндай ішлетсе керек екен, там, еще что там, келешіклер нымалегені біліп оламыз, ва хоказо. А бұндан олдың біз 7 яш кече гепірамыз көң, тұғырмы? Гепірамыз, өз пікірімізді изоқлаймыз, қандай геплеріні қойлашыны біламыз, өзіміздің словарының запасымыз бор, зуғатымыз бор. Вот, поэтому бізге мнемотехника ярдан берады, біз лексика білан көпірок ішлаймыз, грамматика бізге икінші өрінге түшады. Көп қолатлап бұндай бөлмайды, көп центрларда мен оқушыларым айтады, фақат грамматиканы өтәреден бошқа центрларда менген үшін йоқмайды дереді. Тұғыры, вот бұл еч қачан яқшы эффект бермайды. Шының үшін бұндан отказываться нужно, ана бұл мнемотехника.
Вот сейчас, скажем, это ассоциация. Вот мнемотехника, или по-другому мнемоника, это совокупность приемов, увеличивающих объем памяти и облегчающих запоминание информации. Яни, кандайдер приемлар, оркали, сезна, осонрок, тарста, ургенасис. Хамо сезна, бутилигда, ургенца, бельмайда, бельман. Кып сезлар, эсэмэзданчикады, кып грамматика, эсэмэзданчикады, шну и чем мнемотехника, бізге ярдам береді. Мнемотехника, да, қызықарлы методлар бор, да, сізге, вот эсэнгізге қоладыган методлар бор, анашылар оркали, сіз миянгізді сезна сақылап қоласыз. Уч хал, методы бор, мен учен, мен доктор-адиген уч хал методы бор, асли методлар джудем кып, лекин наши методлар бізге ярдам береді ассоциация по звучанию. Бірінші методымыз ассоциация по звучанию, яни сөзлеріміз, мысалан, рус тілінің өрген япыз, теке англискіні өрген япыз, анашы сөз, она тіліміздегі қайшыстыр сөзге өқшайды. Например, мен карандаш сөзіні олдым, карандаш сөзіні олдым, ва карандаш сөзі бізнің өзбек тілідегі қораташ сөзге өқшайды. Қораташ, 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 карандаш, карандаш. Карандаш бұл қалам дегені. Қалам қораташ. Вот так. Кстати, айтып өтмоқчы едім, карандаш бұл асылы русча сөз емес, бұл аваллары өзбек тіліден келіп шыққан. Яғни өзбек, как это сказать, бұл гипокеледегі өзбек сатушылар қаламны қораташ деген, ва руслар қораташ, қораташ, нужно купить караташ, караташ, карандаш біліп қолген. Яғни, бұл біздің тілімізден рус тіліге көчіп өткен сөз. Икінші приемымыз бұл визуализация. Визуализация бұл, мысалан, қандайдыр картинка ярдамыда өргеніш. Кім менге айтады? Радость қандай, вот радость нема? Өзбек тілі да радость. Чатта езамыз, чат очық ма? Да, очық. Давайте, чатта езамыз, радость. Кувонч, икром, спасибо большое. Хурсанчилик бөліш мүмкін, да. Вот кувонч. Бізлер визуализация қылыш үшін прием қыламыз. Қандайдыр сөз сізге вообще тұшынарсыз, да? Есіңізді қолмай апты, мәселен, радость сөзі. Біз... картинка скачать қыламыз, ва картинканы пастыда радость деп езамыз. Ва анышу картинканы көргенімізді есімізге қолады. Радость. Ва кімдір, вот, мысалан, құрсан тұрыпты, да? Кімдір күл япты, ва хоказо. Кімдір бақытлы. Хар кім үчін радость бақыт бұл харқылнарсы бұл шымкен. Мысалан, кімдір үчін бұл Гавай оролыге борыш. Гавай оролыны өзіміз үчін қоямыз. Тәгеге езамыз, что вот Гавайи бұл радость. Вот так. Бұл визуализация, яғни картинка. Ким үчін, ким картинкалар, кимге фотографическая память яқшы, яғни көріш қобілияты яқшы, олар үчін бұл жүдайым яқшы нұма бөледі, метод бөледі ұсыл. Аудиальная или кинестетическая ассоциация. Яғни, кимге аудиальная яқшы ішлайды, да, кимдір іштіп яқшы ішлайды, олар үшін ана бұл яқшы біледі. Масалан, аудиальна или кинестетическая. Сіз аудио орқары іштасыз, йоки кино. Кинода сіз көрасыз, қайыздар актер, да ладна тебе, дейапты, да? Сіз анышыны эмоциясыны қайтарасыз. Қойсаңчы дегені, да? Вот удивление и типа, да ладна, вот қойсаңчы дегені. Анашындай ассоциациялар, қызықарлы ассоциациялар ярдамыда, сіз тіліні өргеніп олышыңыз мүмкін. Бұл, кстати, нафақат рус тілінде, хама қорген тілдерде өргеніш мүмкін. Вот во всех видах это очень хорошо. Так, идем дальше. Вот, курсымызда, что вас ждет на курсах? Курсымызда, нұма бөліп өтеді, көп сауырлар бар еді. Анышы боясыда. Демак, нымалар бөліп өтеді. Біріншісі бұл видео уроки, доступны не выходя из дома. Яғни сіз хоқылыген пайтыңызда. Абдул.
Yaxshi, eshitilyaptimi? Chatda iltimos plus qo'yinglar, agar meni eshitsangiz. Uzr, kechiringlar. Juda bizlarda force major bugun ko'p bo'ldi. Хорошо, рахмат. Ага. Так, энди ҳаммани қызиқтирадиган сўзимиз бизнинг курсимиздан нималар бўлади? Что вас ждет на курсах? Биринчисидан, бу видео уроки доступны не выходя из дома. Яъни сиз курсни олиб боришингиз мумкин, яъни чатда, Zoom'да бизларнинг дарсимиз бўлади. Ана шу дарсларни яна ikkinchi марта қайтаришда сиз уларни сохранённо бўлади, уларни в любой. Меня слышно? Да, привет. Вот Ким Качан, это ладно. Хорошо, кичераслер. Что-то связь мы с Богом Йомон. Демак, дашлер мы сда фразалер. Кисызлер, я пришла керекли беладиген фразалер. Беладе ва сызлер. Янги сызлер беладе. Уларны йодлаш керек, конечно же, ва итоговый тест мы сда уларны койлаймыз. Грамматика на простейших этапах. Яни, грамматика мы сбылады ва у сөзлешуге уланген бэлады. Яни, біз сөзлешуда грамматиканы қандай тоғыр қойлашны ва уны яхшы өргенішні көріп атамыз. Тестлер бөлі бітады, включая устную речь и грамматику. Бұныма дегені, тестлеріміз грамматикаға тегішілі бөлады ва сөзлер білен отдельно собеседование қыламыз. Яни, мен сөзлерден қандайдыр сөзлерін сөйрешім мүмкін, мен білен біргелікді гепірішінгіз мүмкін дар, ва анышынге қарап бал қойлады. Тематические видео и аудиоподкасты. Көріп өтамыз. Тематические эссе и статьи. Яни, эссе бұд топиклер, да? Вот эссе, статьялар, топиклерні көріп өтамыз. Ва улардан фойдаланамыз. Ва постоянные отзывы. Сізлер также телеграм-каналда азо біле сізлер. Ва нашу телеграм-каналда нума сізна қызықтырада нашу верді. Язышынгіз мүмкін. Масалан, көчеде кет япсіз, оғырларге тегішлей, да? Масалан, вот с русской девочкой хочу познакомиться, девушкой, да? Вот яхшы көріп қолдейс қысчаны, ва менге язышыз, да? Вот как, что мне сказать, да? Как мне с ней познакомиться? Йоки ішге боршчун, вот шахзода. Сіз білян бір гапырып көрайли, да? Мен собеседованиге кет япман. Илтимос мен билан русча гапирып көрейин, мен билан биргеликда бир гапирып көрейин көрамиз. Ва сизларга, конечно, обратная связь бўлади. 24/7. Мени яхши эшитяпсизларми? Биз интернетда ёзилияпти. Меня хорошо слышно? Хорошо. Так, ва... Ага, хорошо. Ва, демак, агар кимнинг саволлари бўлса, саволлар берамиз. Ҳозир вақт келди. Конференция, вот ҳамма айтадиган фикрларим, гапларимни айтдим. Энди сиз савол беринг, саволларингизга жавоб беришга ҳаракат қиламан. Саволлар бўлса, хорошо. Так. Вот нархлар. Хозир нархлар ҳақида гапирамиз. Демак, нархларимиз 350 000, лекин хозир карантин вақтида бизлар скидка қилдик 250 000. 3 маротаба ҳафтада бўлади. Группамызда 12 кіші біләді ва дәрсіміз 1,5 сағат дауым етеді. Zoom орқалі, Telegram орқалі. Мен сіздерге обратная связь берема. Ва Telegram орқалі біз... Хозыр. Telegram орқалі біз уйы вазифаларыны текшірамыз. Демак, индивидуальные занятия бор. Индивидуальные занятия 700 000. Автада 3 маротаба, 1 сағат. Ва, конечно же, тоже обратная связь по телеграмму, ва у Евы Диполяр, конечно, по телеграмму вы любите, да?
Так. Нархар, оку дастур неча о гемельджелянген. Муштари, красивое имя. Оку дашлера уч о гемельджелянген. Шадовинг да рустлена боглок тарафы барма кандай. Шадовинг да без, демак, нусха кламас. Яни, без, gapirishni o'rganamiz, to'g'ri gapirishni o'rganamiz. Xuddi bolaligimizda bizlar gapirishni qanday o'rgandik, ona tilimizni xuddi shunday biz rus tilini o'rganamiz. Ya'ni biz so'zni yozib bildik, lekin u esimizdan chiqyapti-da, biz videolarni ko'ramiz, audio men sizlarga yuboraman va ana shu audio orqali iltimos xuddi menday gapirishga o'rganing. Shadowing o'zi nima degani? Shadowing bu как это сказать, тень. O'zbekchasida soya. Ya'ni menday, xuddi menday gapirishni o'rganish. Qanday men qaysi intonatsiyada gapiryapman? Да, mening tonim нисходящий или восходящий bo'lishi mumkin. Xuddi ana shu tonda gapirishga harakat qilamiz. Xuddi ana shu frazalarni aytamiz va gapda ana shunday mening за мной нужно повторять. Или за мезлерге аудиолар юбараман, видеолар юбараман, а наши видеолар, аудиолар юрдамыда, сіз шадовинг қыласыз. Өзіңіз, мәселен, мен сіздерге задание беруім мүмкін, а наши кинодан, а наши лавханы көріңдер, ва менге аудио қылып юбарыңдер. Худы а нашындай шадовинг қылып, нұсқалап гапырыш керек. Мен сіздерге на бір марта айтып өтмоқчы едім, что вот бұл жүдейім керек, қачан Shadowing вообще, білесілер ма, вот актерлер көп ішлетеді. Қачан сіз нұмадыр айтмақшысыз, с гневом, да, или там чырайлы гапырыш керек, улар бір нечі марта бұны отработать қылады, ва өз, мәселен, ұбылан ішлейдіген кіші білен біргелікді қайтарады, чтобы бұ чырайлы көрінсе деп, чтобы сізге кіші ішонсе деп. Ана Shadowing системасы, яни сіз қайтарасыз. Gapirgan gapni qaytarishga harakat qilasiz. Va hamma fonetikasiga e'tibor berasiz va intonatsiyasiga e'tibor berasiz. Kurs necha oy va necha pul? Demak, oyimiz 250 ming onlayn darslar guruhida, 700 ming individualni aytib o'tdim. Так, necha oy? 3 oy. Bu savolga dars javob berdim. Даже не часа там была, да, были ярым часа там была, да, лекин, а я сызлар, жудаем активно был сангиз, конечно же, и часа от гетча был кита, да. Что? Канака да рустыла на предложение бор, канака улар. Вот Музафар саворизге брост шумадам, перефразировать классизма, кайтап кепразма. Так, кто знает, сколько падежей в русском языке? Я знаю, скажу во время уроков. Так, Мадина, слайд на телеграм грохке ташла бирала сызма. Нет, бу хаком йог. Меня мункин имас бунарса на клиш, лекен сіз скриншот клишингез мункин. Видеосы на ютубда бізлар, ссылкасын сізге юборамыз. Я, например, такой рыбы өтішингез мункин. Шадоуин усула хақыда джапар бердам диларам. Так, хорошо. Что курса были дегенлер, я зладыма, или умуман были дегенлер? Нет, бізлер бошыдан бошлаймыз, яни с нуля имаз, яни мен сізнің дарачангізні біламан, ва, конечно, хамаге индивидуума біляды, как это сказать, подход универсальны біляды, ва, конечно, біз бошыдан бошлаймыз. Рус тілін юз білсангізам, қандай дарт нәрселерні білмай қолышынгіз мүмкін, шын үчін грамматикамыз хам нолдан бошланады. Алфавиттан емес, конечно. Харбір дарсы видеосы телеграмге қойылады ма? Да, харбір дарсы телеграмге қойылады. Зум дарсыларымыз, лекен оларда онлайн қатнашыш жүдайым керек. Кстати, анышында тоқталып отмақчы едім. Мен сізлерге уявайсыпа бергенімді, агар үчтан ортық пропусклар бөлсе, сізлер исключиться біләсізлер, яни группадан четләштірасізлер. Сізлернің пулінгіз хан вақтінгіз хан куяды, бұл хечкінге керек емас, шының үшін үлтімоз. Өгевайс паларна вақты дайы барынлер, чүнкі просто успейт қылып қолмаслігінгіз мүмкін, вақты да хамасына олып барынлер.
Барып өргенсі бөмейді ма? Конечно, біледі. Ташкенде біздің филиалымыз бар. Так. Аха, дәрс қана қапайды біледі. Дәрсіне біз халы вақтына гәпіләш боламыз. Яни, ғұрғыға қошылгенлер білен біргелікті хамаға құлай бөлген пайтты дәрсіне вақтына абазначет қыламыз. Так. Вот Чарасхон, ишетме япман ва көрме япман дейапсыз, связьда яман бөлепті, чүнки қолгенлер мені қайылымда ишетті япты. Так, ага, төлеу клик орқалима. Клик берсе бөледі, наличида берсе бөледі, конечно, без вопросов, без проблем. Группада өргеніш қиынмы, йоки индивидуальнымы. Вот қарайын, группада сізді, мысалан, бір ярым суатда, 12 кишіда, конечно, Соня, сізге мөлжеленген вақт кәмлейірауақ бөледі. А индивидуалында бір суат бөлсе ғам, анышы бір суат мен хамасы бір сіз үчін бөледі, сізге мөлжеленген бөледі. Лекен тіліні өргеніш кімгедір, группада осынрауқ, бошқалар білен біргелікті, бошқалар білен русчеді кәпіріп, олар білен сұхбатлашыш. Клик мұтылау. Клик де ғам бөледі. По имени да было, да, наличие да было, да, фарк йог. Так. Нархана кайта айта оласызма. 250 000 онлайн занятия группа, 700 тысяч, 700 000 бу онлайн занятия. Автосиге не чекун. Автосиге учмара таба, айта бэтэм. Нечи ел тачрибангез бор. 4 лет тачрибан бор. И высшее образование филолога русского языка и литературы дилором. Так. Нархана айтам. Бринчи дарске катнашып көріш мүмкін ма? К сожалению, мүмкін емас. Нельзя так сделать. Нужно сначала заплатить. Нархана тушырасыз ма? Ну вот я сказала. Так, көшке қанаққа езілсе біледі. Администрацияңызге езасыз. Администрация сізіне езіп қалады ва көшке қырасыз. Аха, индивидуально қандай дарс өтасыз. Индивидуально құды үшінде фақат сізге бір суат мөлжеленген біледі ба сіз білен көпірақ. Произношенеде гепірамыз. Көпірақ сіз білен біргелікті, яни бірма-бір тет-а-тет гепірамыз. Шының үшін бұл сізге эффективні рақ біледі. Дәрсіне өзіз өтасымы? Да, өмейді дәрсіне өзім өтаман. Фақат онлайн өзім өтаман, офлайн. Возможно, бұл ерді бұшқа құтушылар бор. Агер мені вақытым болмай қолса, группам төліп қолса, бұшқа құтушы өтші мүмкін. Дәрс қайсы байт бөләді? Сауалге жау бердім. Дәрс вақыты. Так. Зілорон, да, таджик емейдінам. Группада нечто одам біледі. 10-12 кіші максимум. Көпірақ ол алмайман, чүнкі акцент таджикский узор кетересілер. Аха, так. Барып өргенсі нархлар қанаққа біледі. Демайк, офлайн нархлар 350 000, онлайн группада 250 000. Группада әйтті бар бірі. Так. Вот. Ulmazbek, hammaga e'tibor bera olasizmi? Uzr kechirasiz, bu yerda chat ko'p savollar bo'lyapti, shuning uchun sizni ko'rmay qolishim mumkin. Savolingizni qaytib berasizmi? Hozir sizga qaytib kelaman. Gulbahor, o'zim bilan bog'lanib gaplashib bo'lmaydi, mumkin emas. Administratsiya, to'liq administratsiya orqali. O'quv markazining aniq manzili bizning kanalimizda joylashtirilgan, uni ko'rib borishingiz mumkin, a также navigator orqali ko'rishingiz mumkin. Kartada chiqishi kerak. O'zingiz bilan bog'lanib yo'q bo'lmaydi. Adres, adresni aytdim, Toshkentda qayerda joylashgan? Sebzor. Sebzorda joylashgan filialimiz. Так, boshdan to'lov qilish kerakmi? Da. Birinchi siz to'lov qilasiz, keyin oy oxirida ikkinchi oyga o'tishga yana to'lov qilish kerak. Так. Zerni famitet. Rahmat. Dilorom Agjashmo. Hammaga e'tibor bera
O'lmasbek, men sizni savolingizni yana bir marta berasizmi? Topolmadim savolingizni. Siz bilan shaxsan bog'lansa imkoniyat mavjudmi? Нет. К сожалению, мен билан прямой бог'ланып бўлмайди, только через администратора, шунинг учун узур, кечирасизлар. O'lmasbek, iltimos, qaysi savolingiz bo'lsa, yana bir marta bera bilasizmi? Men sizni savolingizni yo'qotib qo'ydim. Chatda ko'p so'zlar bo'lyapti. Так, Даниил пишет. Хорошо, быстрее, ребята. Вахтамас чеклянген. Даниил. Хорошо. Ага. Даниил, уч ойге ики... Нет, бир ой учун 250 000, Даниил. Узур кечирасиз, кўрмай қолибмансизми? Так, группада ҳамма ўқувчилар эътибор бериб. O'lmasbek, мен сизни саволингизга тушмадим. O'lmasbek, конечно, ҳамма кишига эътибор бераман группада. Hamma bilan individualni gapirishga harakat qilaman. Sizlarga maksimalni vnimaniy bo'ladi. Об этом можете не волноваться, вообще переживать qilmang. Harakat qilaman har bir kishi bilan uning nuqsonini ko'rib, ular bilan birgalikda ishlashni. Конечно, будет такое, man butun nima emas, robot emas, чтобы. Так. Что? Мен рус тілі оқыту деген. Аха. Мен рус тілі оқытушысыман, лекин 8 жыл болды ішлегенімге қандай жол тұтсам болады? Гүлбахор, вот нужно начать с нуля. Бошдан бошлаш керек, яңгі лист. Нужно начать с нуля, нужно развиваться, обновить, как бы освежить свои знания. Начать говорить на русском языке и так далее. Любой приобретенный язык, он также и забывается. Даже родной язык забывается, если на нем не говорить. Русский язык вообще тілдерді үйреніш керек емес. Тілді фақат гіна гепіріш керек. Гепірсаңыз у развиваться, рывожланып кете берады. Шынынчон 8 жыл жүдем қатта мұхла вақт. Ойлайман ки, нужно освежить знания. Так, индивидуальный нечпуль. Зиота 700 тысяч. Чегермалар Борма. Чегермалар, да, конечно, есть. Администратор танцора Сабеляда. Так, Савуляр. Да, Азим. Хар ой, Егерма Экюза Эликмин Беляда. Так, Мансур. Дарсна, хамаге кулай пайтта белгилаймыз. Кимдер ишлеши мүмкін, кимдерні боласы беліші мүмкін да, ва хоказо. Конечно, сізлерні вазиятларингізге кірамыз, ва вақтыны сізге кулай бөлген да кулаймыз. Значит, Умида, мен сізге оқымоқчыман, бұның үшін ұма қылыш керек. Администраторге езамыз. Вот, Умида, сейчас хозерна өзіда конференция тугасын, вебинар тугасын, хозерна өзіда біздің каналымызге ссылка келеді, нашу ссылка орқалей, кіріп, хамы малуматларына оламыз, администратор білен гепрамыз, ва группаге қошыламыз. Так, қандайда рус тілінде предложение бор деген дейіз, наманы назарда тұтген дейіз. Ну, білесімі, Музафар, вот өзбек тілі дайым қандайдыр кеплер бол, оларыны тұғырдан-тұғырды рус тілге тілі перевод қылып бөлмайды. Да? Қандайдыр сөзлер, оларыны фақат өзбеклер қолайды. Өзбек тіліні өргенген кіші оны қолламайды. Ана шында кеплер, рус тілі дайым бол, вәжудайым көпіна қа кеплер, например, ну,
darsda kirib o'tamiz. Juda ham qiziqarli so'zlar. Ularni tarjima qilsa bo'lmaydi. Bu frazeologizmlar bo'lishi mumkin. Bilamiz-da, bu frazeologizmlar darsda umuman, ya'ni gapirishda ishlatiladi, lekin uni boshqa tilga tarjima qilib bo'lmaydi. Va bu frazeologizmni faqat tilni bilgan kishi o'rganadi. Shuning uchun ana shunday предложение haqida men gapirgan edim. O'zim malakamni oshirmoqchiman. Очень хорошо, Гулбахор. Ага. Онлайн курсга қандай yoziman? Hozir botimizga, o'z kanalimizga ссылка ketadi. Ana shu ссылка orqali kiramiz. Offline dars qanaqa? Xuddi shunday, offline darsimiz ham xuddi shunday. Tarsda bo'lib o'tadi, faqat живое общение bo'ladi, lekin offline darslarni men olib bormayman. Men только онлайн darslarni olib boraman. Так, дарс группангизга. Ну, илтимос, группага кирамиз. Ҳозир ссылка узатамиз, ва шу ссылка орқали кирамиз. Сертификат берилдими? Тугаганда. Да, сертификатимиз бор. Сертификат берилди. Так. Угу. Ну, ойлайманки, саволларимиз тугаб қолди. Да, вебинар сохранис қилинади. Грамматика эмас разговорындан давам этса беладыма. Шахзот, булеман, грамматиканы мен хам ямон көрэман. Хама ямон көрэды, лекин грамматика жидайм керак. Гапырышда сіз грамматикадан фойдаланысыз, хохласайсыз мы йоқ мы, лекин грамматикадан фойдаланыш керак. Сіз, масалан, хама фразаларны йодлаб ололмайсыз. Кайсыдар байтларда сіз грамматика орқали сөзларны сөзларге боғылап гапырышыңыз керак. Грамматика сіз бөлмайды. Лекен бізге только живая грамматика бұр. Яни, хеч қачан керек бөлмайдыген нәрселерді өтмаймыз. Фақат гапта ішлетіледіген грамматика. Мактаб ёштагиларге дарс берасыз ма? 5-ші сынып? Конечно, конечно дарс бераман. Чүнки рус тілі бұл математика емес. Да? Бұл тіл, тілді агар нұмасы бөлсе, как это сказать, уровень одинаково велся, конечно, даже таман. Тем более, 5-й сынов уже как-то более дар. Хош. Так, отлично. Все, вопросы закончились. Я благодарю вас за сегодняшний вебинар. Вы были очень активны, очень теплые. Мне это очень нравится, Рахмат. Кечераслер, бугун, форс-мажорлер көбілді. Техник носозликлер көбілді. Рахмат, біз білен қолгеніңіз үшін. Ва, на сегодня мы заканчиваем наш вебинар. Что? И желаю вам всего хорошего и отличного завершения дня. Пока-пока.